Мә, Алла разы болсын сізге. Қандай тиянақты, дотошный адамсыз. Прям бар ғой. Каждый видеоны түсіріп, мысалы үшін біреу болса керек қылдырмайды ғой YouTube қатты. Сізге өте қатты, прям ризамын. Мына жерде балам да риза болып секіріп жатыр мына жерде. Ол құралы ғой өзінің. Еңбек құралы, сонымен нанын тауып отыр. Тәуба шүкір, сізге үлкен рахмет, Алла разы болсын. Жолыңыз ашық болсын, қашанда клиенттеріңіз көп болсын. Бізде де реклама жасаймыз енді. Ұлым да реклама жасайды мобилографтар группасына. Рахмет сізге.